Тұрмағамбет атындағы халық аспаптары оркестрі өнерсүйер қауымға рухани кеш сыйлады. Концерт «Музыка әлемі» деп аталды. Концертте оркестр репертуарындағы «Адай», «Махамбет», «Көрұғлы» сынды тыңдамалы шығармалар орындалды. Қазақ өнерінің нағыз жауһарлары саналған туындылар бұл. Дала өнері атты концертіміздің тақырыбы. Концертімізде Құрманғазының күйлері міндетті түрде орындалады. Басқа да композиторлар сонымен бірге моңғол композиторы Шарафтың шығармасын ойнаймыз. Скрипка мен оркестрге арналған халық әндеріне жазылған попурри бар. Тағы да басқа қазақтың күйлері, әндері, жырлары орындалады. Алдағы уақытта да осы Тұрмағамбет атындағы халық аспаптар оркестрінің ерекшелеу үшін, шамалы басқа тұстан көрсету үшін біз осы Алматыдан өзіміздің жергілікті осы Қызылордадан шыққан жерлесіміз Мүсілім дирижер, Мүсілім Әмзенің жаңағы сонымен бірге жұмыс жасасып Тұрмағамбет халық аспаптар оркестрімен сыр самалы вокалды аспапты ансамблінің біріккен концертін жасағалы отырмыз. Сондай алда жоспарларымыз бар. Текті өнерді төрге шығарып, рухани азық сыйлаған өнер кеші тыңдармандардың жан сарайын жадыратып, көңілін көтерді. Тұрмағамбет атындағы халық аспаптар оркестрінің концерті «Музыка әлемі» атты концерті өте жақсы өтті, үлкен деңгейде өтті. Көптен көп рахмет. Үлкен рухани азық алып қалдық десек те болады. Рухани құндылықтарымызды дәріптеп, ұлттық өнерді одан әрі өрістету жолында шығармашылық ұжымның еңбегі орасан. Кәсіби орындаушылығының арқасында халық аспаптар оркестрі тыңдарман қауымының ыстық ықыласына бөленіп келеді. Адина Азахбаева, Иса Шарипов, Қанат Махамбетов, Қызылорда, телеарнасы.